Жалғастыратын боламыз. Бұл, қателеспесем, төртінші немесе бесінші серия, я точно білмеймін. Так, мен алдында видеоға түсірмей, өзім де шамалы, шамалы емес енді, біраз ойнадым. Иә, міне, біраз ойнап, осындай үй салдым. Міне, қалай, нормально ма? Астын осындай кирпичпен, қызыл кирпичпен, есіктерім осындай, мынандай кәдімгі дубтың, мынандай дубтың несімен істедім үстін, березовый дейді ғой, береза ағашынан. Сосын ішінде, полында андай, қалай айтсам болады, короче, андай песок бар ғой, песоктың тасы болады ғой енді, песоктың, короче, сондай ғой. Короче, қазір көрсетейінші. Мен мынандай песанчикпен істедім, короче. Так, песанчикпен істеген болатын. Глиналарын жинаған өзім. Кирпич істеу керек болады енді. Бізге не істеу керек? Ар жағына, ана үйге көшу керек бізге, ана үйге көшу керек. Так, шамалы қарным ашып қалыпты. Так, шамалы зомбиларға қырылған болатын. Так, мына жақтан не аламыз? Не алғанда маған қайттан жасау керек еді, иә, мынандай. Так, алайық, керектерін істеп салайын тағы да. Так, осылай, так, екеуін істейміз ба? Иә, осылай екеуін істеп алайық. Сосын тағы не керек? Печка, иә, бұл уже жетпейді печкаге. Мына жақтан булыжник ала қоямыз ғой. Бір екі, екі печка болса, жақсы болар еді. Так, новое достижение, қумаңызшы. Өтсе, кел, давай. Так, а, айтпақшы, бізге мына жерін былай ортасынан бөлу керек негізі. Былай бөлмені мынау болмайды мына. Былай ортасынан бөліп тастап, сосын сондай бір бөлме істеу керек ау деймін, иә. Так, мына турадан былай бөлген болсам, пештерді мына екі бұрышқа қоямын. Так, пештерді мына екі бұрышқа қойсам, так, мен мына екеуін қаяққа қоямын? Мына екеуі мына жерде тұрса, мына жер басқа бөлме ғой вообще. Короче, мына жаққа кроватімді қоямын бір жерге. Короче, давай солай ғой. Иә, главный крипер келмесін. Мына крипер келіп, ана мыналарды жарып алдым, жерлерді жарып, тағы да біраз жұмыс істеп қалдым. Так, аха, нормально. Күн не бар қырылатын? Зомби момби жоқ қой ана маңайда? Ештеңе жоқ, тек қоян жүр, иә. Мына менің қояндарым емес қой. Так, енді мынаны біз, короче, қайда, мынаны алып, былай ортасынан дігіткізу керекпіз ғой. Так, ортасынан дігіткізген болғанда, біз қалай, оны қалай істейміз? Так, мынау, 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 иә, дұрыс, мына ана линиясымен дұрыс істелген. Біз мынадан істейміз ба енді? Соны кітте болып қалмай ма? Жоқ, одан емес, мынадан істеу керек ой, по моему. Иә, осыдан бері қарай істейміз. Так, ой, блин, дұрыс істеген жоқпын. Есік болмай мына жерде. Былай бір нормально кіретін есік болса, екі есік қоймай, ондай есік қойған емес, қоймаймын вообще. Бұл жерге есік ашық тұрады. Короче, осылай сен өте қоясың ғой осылай. Әлде кең болып қалды ма? Е, нормальный. Короче, кешірім өтінемін. Так, қояндар енді осылай. Так, мынау типтеймін ба? Так, тип, бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп. Опа. Так, осылай нормально сияқты, иә. Былай кіре аласың ғой, нормально болатын сияқты негізі. Негізі нормально, иә. Так, мына жер осындай не болып тұра ма, әлде мына жерде терезе салсам ба екен? Так, бүйтіп көрейікші. Мына жерде бүйтіп, бүйтіп алып тастап, короче, вот терезе. Жүгір, жүгір, терезе қайда? Да, ну, терезе жоқ па, не? Мынау терезе тұр, иә. Так, терезе жоқ па, не? Қойшы, болу керек та. Е, жарайды. Ей, жоқ болса, бүйтіп. Так, бесанчик. Ей, негізі бүйтейік та. Төрт, короче, төрт, төрт. Не, жарайды, уақыт көп болып тұр әйтпесе. Так, не алып кетемін аяққа? Мынаны, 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 мынау. Бірінші тамақ қой, бірінші тамақ. Сосын не алып кетемін тағы? Мыналар, строительный алып кетейік. Короче, керек керектер, уголь, тағы мынау, кирка, мыналар обязательно. Короче, мынау негізі барлығы керек қой маған. Сиғанша алып кетейік, давайте. Так, болды, иә, сиғаны осы. Так, короче, сиғаны осы болса. Так, кимей жатырмын, мына жерде дұрыс істеген жоқпын. Короче, тарс, мынаны ал, ей, алсайшы. Чё, қатып жатыр өзіме. Да ну, эх, құрсыншы. Так, потом істейміз, а то қуып жатыр. Так, ой, мына қоя тұр. Так, енді аламыз да мына свекло. Так, короче, потом аламыз. Ұмытып. Так, так, мына екеуі, мына екеуі алынбады ғой ақыры, а? Эх, хос. Так, ой, отырмас. Так, мына бүйтіп жіберсең ше, болмай қала ма? Нормально болатын сияқты негізі, нормально. Тарс, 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 тарс десем. Так, мына жерге кровать қойып қойсам болады, иә, негізі болады. Так, кровать қойып қойсам мына жерге. Негізі маған мынандай верстак, а, верстак деп ғой, не дейді там, ұмытып қалдым. Короче, так, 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 оларды қаяққа қойсам екен? Мә, мына жерге қойсам. Қудырып жібердім вообще. Так, бұны қаяққа қоямын? Мынау типа андай не қылып өтіп қояйын ба? Андай кухняда болады ғой, не дейді, типа андай тамақ ыдыс аяқтар типа қоятын жер ше, сондай сияқты ше. Қудырып жіберген жоқпын ба? И, короче, мен мына жерге, міне, ашық басын, тамақтар тұрады ше ол жерде. Опа, ана жоқ қояйыншы. Тамақ, кіл тамақтар салып қоямын, бұны тамақ жоқ дейсің. Короче, осындай ғой, ана тамақ салатын болады. А мына бөлек андай, короче, не ғой, құрылыс заттары ғой, песок, жел. Опа, мына мыналарды басқа жаққа қоямыз. Короче, так, короче, мынаның бәрін, короче, бір жерге үйіп тастаймыз да. Мынау мынандай тип пайдалы заттарды бір басқа неге қою керек. Кеш батып жатыр ма? Так, кеш батса, кеш батсын. Кожаны алайық. Мә, так, анада ана мынаулар қалды, иә, мынаның бәрін алайық та. Сыймайды. Жарайды. Короче, кроватьті міне, міне, әйтең осы жата қоятын, жата қалатын жер ғой, короче. Так, жата не қаяққа қоятынбыз? Жарып жатырмын ғой. Тамақ болды енді, маған салатын мынау бар, тағы не бар? Кирпич тұра берсін, ана нелерін қосамын ғой, железоларын. Мына 40 блогын алып салып қойыппын ғой. Алдында байқамастан басып қойдым. Бал или қалтамда жүрсе екен. Ей, мынау, мынау саламыз. Так, так, не бар тағы? Есік, тыква, анау мынауларды мындай алып отырайын. Верстак. Так, короче, үнемдейік те, сәл босқа шаша бермей. Уголь. Ой, блин, кирка сындырамын. Кирканы сындырып жатырмын ғой, картоп жер. Сыймайды. Жоқ, сыйды. Короче, есігін жауып тастайын. Бұл жақта дым жоқ енді, короче, склад болды ғой бұл жақ. Склад болмай не болады енді басқа? Так, верстакты қаяққа қою керек? Кіре беріске қойып тастайын мына жерге. Давай, осылай нормально. Верстак осылай тұрады, короче, енді мынандайларда, міне, короче, мына сундуктар ғой, сундук екен ғой, ұмытып қалыппын. Мына сундукқа не саламыз біз? Иә, андай мындай, андай мындай болғанда, железо деген сияқтыларды салу керек бұған. Бұны қаяққа қоямыз? Мына жаққа, мына жаққа, короче, жататын жақ, тамақ ішетін жер, короче, қоюға болмайды. Оны аламыз да біз онда, міне, осы жерге қоямыз, короче. Ашық болғанда мынандай да ат шығу керек қой. Міне, так, железо жетеу бар, иә, неге салу керек? Уголь. Так, мына, мына печка не угольді салып қояйық осылай. 16, жарайды. Саған бір 20 шақтысың ғой. Маған 19, кеттік. Мынада осылар, иә, болды ғой деймін, иә. Енді бір сундук қалыпты, оны аламыз, иә. Қаяққа, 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 қаяққа? Е, мына жерге, мына жерге, короче, мына кожа, перо, мынандай, мынау, ана мынау ұсақ сүйектер кетеді ғой, короче. Е, сондай мынандай шерсть деген сияқтылар ғой. Так, мына жұмыртқа, иә, жұмыртқаны тығып қояйық. Так, не еще? Қараңғы батты. Давай, ұйықтаймыз. Осымен аяқтаймыз ой деймін. Болды ойдың, келесі серияда кездесеміз ғой. Так, так, так болғанда, так болғанда, так болғанда, келесі серияда кездесеміз. Аяқтаймыз ғой мен осымен. Давайте, сіздермен болған Қазақ ТВ. Каналға жазылыңыздар, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер, менің видеоларыма, менің видеоларымды бөлісіңіздер, короче. Короче, сіздермен болған Қазақ ТВ. Давайте, всем пока.